Бәріне сәлем. Бүгін біз Буали сарқырамасына барамыз. Осы видеоны мен 2021 жылы түсірген едім. Соны сіздерге қазір көрсеткім келеді. Буали сарқырамасы орталық Африкада, Бани қаласы астанасы. Сол астанасынан 2 сағаттық жерде орналасқан. Жолда осындай ауылдардан өтіп барамыз. Өте табиғаты жап-жасыл, өте керемет жер. Мынандай ауылдардан, полиция посттарынан өтіп, әйтеуір 2 сағат дегенде, 2,5 сағат дегенде осы Буали, Шутсте Буали деп жазылып тұр. Шутсте Буали деген Буали сарқырамасы деген сөз ғой. Сол жерге келдік. Бұл жерде демалатын жер қылып ашып қойған екен. Және менің ең бірінші таңғалған затым осы бір ағаштар болды. Мына ағаштардың түбі деген кең, бойы деген өте ұзын, ерекше басқаша бір ағаш екен. Біз бұл жаққа өзіміздің коллегаларымызбен келдік және полиция адамымен келдік. Полициямен обязательно жүру керек. Сосын бірінші кірерде осындай бір каналдан өттік. Бұл жерде мұз бар екен. Әйтеуір бұл су қандай су екенін өзім түсінбедім. Әйтеуір жаңағы демалатын орынға кіріп келе жатырмыз. Неше түрлі қолөнер белгілерін дейін ба, не дейін, сондайды көрдім. Мысалға мынау не слышу, не говорю, не вижу деген мүсін. Және осындай рестораны бар екен, жабық рестораны мына жерде, және ол жерде де көп қолөнер түрлері бар екен. Кішкентай балалар бар екен, жаңа сәлем берген, пальмалар, бәрі жап-жасыл, әдемі, және өзінің кафе секілді отыратын жерлері де, шатыры өте қатты өзіме ұнайды. Сондай жерді көріп келдік. Мысалға мына бір мүсіндерді де қараңыздар, осылай кіріп келе жатқан кезде осындай күшті заттарды көресің. Жирафтар және адамдар өздерінің халқы қалай өмір сүрсе сондай мүсіндер жасайды. Осыларды көріп, мына әдемілікті көріп, таң қалып кіріп келе жатқан кезім. Міне мына жерде сарқырамаға жақындап қалдық. Осы сарқыраманың үстіне тағы бір пикник жасайтын жер жасап қойған, тапшан, былайша айтқан кезде тапшан жасап қойған. Осы жерде біз арендаға алып, осы жерде жаңа уақыт өткіземіз деп келдік. Кіре салысымен сарқырама жаққа қарай бет алдым. Көргім келіп тұр, не екен деп қарап, өте қатты таң қалдым. Мына су өте қатты қарқымен ағып жатыр, және тура сол судың үстінен тек ағаштармен тапшан жасап қойған екен. Соның үстіне отырып шай ішсең, саған өте бір жағынан қауіп сезінесің, бір жағынан рахат сезінесің, бір жағынан экстрим секілді бір сезім болады екен. Жаңағы суға қараймын да, судың мына аққаны не деген деп ойлаймын. Ар жағы ойлаңыздаршы, ар жағы сарқырама, ар жағынан уже су жерге қарай құлайды, төменге қарай құлайды, осылай ағып келіп өзенмен. Сосын ол жақта кісілер, осы бір кісі бізге жұлдыз фрукт алып берді. Мына жұлдыз фрукт деген Африкада өседі. Бұл фрукт өзіме прям күшті ұнаған жоқ, бірақ түрі қызық, дәмі де қызық, жеуге болады. Витамин С-ға өте бай екен дейді, кескен кезде жұлдызша секілді. Осылай қазір мен осы сарқыраманың асты жағына барамын. Бұл асты жағына шыдамай кетіп қалдым. Негізі кейін бәріміз барамыз деп ойлап отырғанбыз, бірақ мен көргім келді. Бәрі дастарханда ойнап жатқан кезде кетіп қалдым, және мына лестницадан түсіп түсе беріп түскен сайын көзім бақырайып дейді. Сондай әдемілікке көзім тоймай, күшті болып, не деген тастары да қоңыр жарасып қалған, бір-біріне түстері жасыл, суы ақ болып ағып жатқан табиғатқа таң қалып, не деген әдемі жер деп ойлап келе жатырмын. Және осындай бір қарайтын жер бар екен. Қарайтын жерден жаңағы судың жанына шейін келдім. Дәл осы судың үстінде жаңағы тапшан орналасқан, және мына судың құлағанына водопадқа өте андай мощный водопад екен, нереально. Тастарына күшті не істедім, жаңағы байылдым дейді ғой, түркше айтқан кезде. Әдемі бір-біріне үйлесіп кеткен. Суына қарасаң, су көзіңді ауыртады. Былай жерге қараған кезде бар ғой, су өте ақта, күн қатты шағылысады да көзіңді ауыртады. Және суының түсі мысалы қоңыр болып ағып жатыр ғой, жаңағы тастарымен, жасыл несімен күшті бір-біріне жарасып тұр. Сосын сәл аст жағындағы осындай бір жерге келдік. Бұл жаққа уже судың қатты қарқыннан бері қарай шашыраған сулар тиеді екен, сенің
денеңе мына суунун агы бери карай агып туруп көрдүңүздөр ма, өтө катты жел болуп тур, кемпир косак көрүнүп тур. Ана жерден биз суу жакка шыдай алмай, ладно бир киси келди го, мына бир африкалык киси келди, барасыңдар ма дейт. Сосын давай деп бизде күйөөм экөөбүз кетип калдык. Сосын деген жанагы бир кичкене суудан өттүк да, аяктарың тапчке деген шешинде жүрө алмайсыңдар дейт. Сонун жалаң аяк былай жаткан кезде мына жер джунгли ой, орман жан жагында эчтене көрүнбөйт. Биз точно Сархрамага бара жатырмызбы деп арасында ойлоп коем. Соң бул киши вайымдап бизди кулак калмасын деп телефонду тыгып кой, телефон түсүрмө дей берди. Сонун айтөбүр түсүргөнчө түсүрүп, мына жерде лайды бассаң сырганап кетесиң. Сондай күчтүү болду. Және бир жагынан жалаң аяк келе жатырмын да, өрмекчилерди көрдүм, бирок деген корксам да коркпасам да айтөбүр сол жерге баргым келип, не дейт, батырлык көрсөтүп дейди го, сондай болуп жалаң аяк жүрүп барып келдим. Бардык, бара жатырмыз го, әлі бара жатырмыз. Арасында осылай видео түсүрүп коябыз. Мына жер орман экен деп түсүрөбүз. Бир кезде карасак уже жакындай баштадык. Сархраманы көрген кезде кубандым. Осындай бир сууда кичкене ойнап алдым да, Сархрамага карай осы жерде аяк кийимди кийип алып, уже Сархрамага карай жүрө баштадык. Басында башка жака кетип калдык ба деп ойлоп корктум. Бирок дурус алып келипти бизди мына киси. Одан кийин энди жанагы шөптүн үстүнө кетип бара жатабыз. Негизи өзүм мындай калың шөптөрдү басууга коркатын едим, өйткөнү арасында бирдеме бар болатын шаар деп ойлоочу едим. Бирок осы жолу билмейм кандай ер жүрөктүгүм косулуп кеткенин. Сосын деген мына жерди баскан кезде кызык болду. Бул жер өтө жумсак экен, ичине аягың кирип кетеди. Сондай бир топурак эмес, башка бир суунун бетинде туратын өсүмдүктөр ма, сондай бирдеме экен. Айтөбүр өстүп бирге видеолор, фотолор түшүрүп алдык. Мына жерден бири-бирибизди түшүрүп кандай экен, түшүргүм келеди го. Жанагы адеми жерге барган кезде видеолорубузду алып алдык да. Айтөбүр бирок бир фото видеону ашып текшере алмайм. Ана суудан экран жумуш истемей калат. Сонун деген не бар болсо сонун сол кала берсин, сол түсө берсин деп айтөбүр түсүп келе жатырмыз. Тастарды басып келебиз. Мына тастар деген айта алмайм, топурактан да, лайдан да катты сырганак басып дурус эмес. Басып калсаң кулап каласың, бир жеринде уруп аласың. Айтөбүр Кудай сактасын деп айтөбүр басып ауылда өскөндөн кийин ба онча коркпадым. Және сууга жакындаган сайын катты жел болуп кетти. Ол катты жел жанагы суудун катты агымынан пайда болуп жаткан жер болуп тур. Өйткөнү үстү жакта мүлдө жел жок экен. Мына жерде катты суу шашырагандан, әрі суу катты жылдамдыкпен шашырагандан жел де пайда болуп жатыр. Және суудун өзү бетимизге тийип жатыр, кемпир косактар болуп жатыр. Ана жерде енді өтө үлкен эмоцияны сезинип жатырмын. Сондай эмоция менин катты болуп жатыр. Солай айкайлап агым келди, күчтүү болду. Не деген мынау деген не деген величие деп ойладым. Жанагы суудун өзенинин жанында турмуз го, биз тастын үстүндө турмуз. Бирок ары карай случайно сууга кирип кетсең агызып алып кететиндей суу агып тур. Мынау типти мынау суудун шашыраганы осындай катты күчпен агып жатыр го. Ана жерде менин күйөөм уже көзүн аша алмай жатыр. Мен деген айтып видеого түшүрүп алайын деп бирдеңелер истеп, өздөрүңүз караңыздарчы, кандай адеми карап алыңыздар. Мен сиздер үчүн түшүрдүм осуну. Өзүм осуну түшүрүп жатып текшере эле алмайм го, кандай видеолор түшүрүп жатыр, калай болуп жатыр, кадрлар калай көрүнүп жатыр. Айтөбүр аша алмайм, өйткөнү экран истемей калат. Сууда живой болгондон кийин ба экранды башкача басып тастайт. Сол кезде солай турсак, бизди үстүбүздөн бирөө түшүрүп алыптыр, күчтүү фото чыгып, айтөбүр кийин чыктык, жанынан чыктык. Жанагы барган жолубуз менен эмес, башка жол менен чыктык. Айтөбүр үстүбүздүн баары малмандай суу болуп, үстүбүздө астыратын кийимибиз жок. Биз өзүмүздө күтпедик, сол жака барамыз деп сол менен өстүп жүрө бердик. Үстүбүз суусул болуп, одан кийин жанында бир зоопарк бар экен. Зоопарк жака бардык. Зоопаркте кишигирим үлкөн эмес, кишигирим зоопарк экен. Тасбакалар бар, крокодилдер бар деген секилде. Солар тамсанып карап, сиздер де карап көрүңүздөр. Тасбака.
ар жағында көбелек тұр, қап-қара. Крокодильчик, привет! Аяқта не бар? Маймыл ма? Маймылға бірдеңе береді екен. Ештеңе жоқ көрінбейді. Походу, жоқ мына қабақ қойып қойған сияқты. Есігі ғой, мына ашылады. Привет, мартышка. Мартышка. Дай 5. Дай 5. Ай! Дай 5. Не, былай істейді ғой, былай. Былай істейді ғой. Өзі бұл жерде жаңағы тапшаннан осы бір кішігірім зоопарктен басқа сол сарқырамаға барып сарқырама болып құятын өзеннің сәл бас жағы бар екен. Бас дегенде біраз сол жағы деп айтайын ба, біраз бас жағы. Сол жерде адамдар қайыққа отырады екен, көреді екен. Біз қазір сол жерге бара жатырмыз. Біздің коллегаларымыздың бәрі бізден бұрын келіп алған, олар өйткені сарқыраманың астына түспеді. Әйтеуір осылай жүріп барып, мына жерде африкалық қайықтар бар. Африкалық қайықтардың өзін просто ағаштан жасай салады ғой, соны көрдім. Және мост жасап қойған. Кішкентай балалар сәлем беріп қарап отыр бізге. Мына жерге мост жасап қойған. Ол мост енді айта алмаймын, ағаштан жасап қойған. Осындай қайықтар, оны да ағаштан жасап қойған. Адамдар осындай қайықта жүзеді және өздері басқара алады. Өте негізі опасный қайық, бірақ сонда да адамдар көп қолданады осындай қайық түрін. Және жаңағы мостты көрсетейін, ол мостты қараңыздар. Арғы беттен адамдар тамақ табу үшін немесе басқа бір ауыл жағына бару үшін осындай мостты қолданады екен. Бұны тек қана палкалардан жасап қойған, ағаштың кесіп үстіне. Сосын мен де бұның үстіне жүріп көрейін қалай екен деп шығып басып көрдім. Қатайып істелінген екен. Тек қана бір ғана линия баса аласың, аст жағында бір ғана жерден аяғын жүре алады. Екі адам болсаңдар былай жатып бір-бірінен оңға еңкейіп, солға еңкейіп былай өту керек болады. Және бір қызығы, бұл жерде адамдар заттасып өтеді ғой. Әйтеуір өтеді екен. Сосын осындай қайықтарға отырайық дедік. Сосын осындай қайықтарға отырдық. Тоже күшті болды. Қазір жайлап видеодан өздеріңіз көре беріңіздер. Мен қазір бірінші біздің коллегалар кетіп бара жатса, соны қалай істейді екен деп сыртынан түсіріп алғанмын. Өте қызық. Осылай бір рет барып айналдырып келеді. Және мына қайыққа қарап отырып қорқасың, негізінде ішіне бұл қалай ұстап отырады. Бұл ешқандай ішінде ештеңе жоқ, тек қана бір бүтін ағашты алып ойып қойған болды. Сондай ғана қайық. Былай қарасаң өте қорқынышты. Сондай отырып көрдік. Енді ол сезімді сезіну керек деп ойлаймын. Сонымен отырдық. Біздің досымыз Бениннен келген әйел, менің қарсы бетімде отырған Найла деген апай. Бәріміз бірге отырып бір круг жасап келдік. Негізі мына судың өзінен ол кезде дым ойламаппын. Бірақ ішінде крокодил бар ма, жоқ па, түсініксіз. Негізі осындай суларда крокодилдар жүреді ғой. Мүмкін бар да болған шығар, бірақ шүкір біз онда ештеңе кездестірмедік. Сонымен өзімізді фотоға, видеоға түсіріп, бірақ бұл кісілерді, қасымда отырған кісілерді мен ол кезде қатты танымайтынмын, өйткені енді келген едім. Сонымен өзім видеоға түсіріп солай күшті болып
барып қайттым. Бірақ отырған кезде жалпы мына кеме сырттан қорқынышты көрінгенмен отырған кезде қатты қорқынышты емес, қатты андай құлап кетем ау деген ой болмайды, қатты қимылдамайды, өте сенімді секілді. Сондай біз жүріп бара жатқан кезде жаңбыр жауды төбемізден, әсерімізге әсері қосып дейді ғой, сондай болды, күшті болды. Сосын бір қызығы осы бір темір болды. Бұл темірді іліп қойыпты, әйтеуір білмеймін, адам өтіп барады басын соғып алса да без разницы, әйтеуір іліп қойыпты, кім білген. Осылай жүрдік. Сол қараңыздар, просто менің фото видеоларыма қарай салыңыздар. Please, please. Thank you. Иә, қайығымыз бір айналып солай бітті. Одан кейін енді осы жерде бір жер бар екен. Ол бұдан да сәл бас жағында, бұдан да сәл арғы бетінде, Сарқырамадан алысырақ жерінде бір мост бар екен. Сол жерге барайық дедік, көрейік дедік. Әйтеуір мына жерге келсек, бізге су таратып тұр екен. Суымызды алып, сосын жаңағы мостқа кіріп кеттік дейді ма, не деп басып кеттік. Сосын бұл мост дегенізде бекет сияқты суды сәл ұстап тұратын бекет ретінде жасалған жер екен. Әйтеуір біз осылай тұрған кезде бізді көргісі келіп, африкалық балалар да қасымызға келіп қалды. Бір жағынан мен кішкене қорықтым, бұлар қазір біз итеріп құлатып жібере ме екен деп, телефон түсіп кете ме екен деп, әйтеуір қорқыныштар болып бітірдік, әйтеуір кеттік. Лестница. Korktun? Abla baksanıza. Afrika'da oldum. Сонымен біздің бір күндік саяхатымыз тамам болды. Қайта жолда осындай кісілерді көрдік. Бұлар церковьтің адамдары немесе оқушылар. Көп осылай жүреді. Африкалықтар осындай шерулер жасап тұрады. Және Африкадағы бұлттарға өте қатты таңғалған болатын. Сол кезде сол үшін түсіріп алып сіздерге де көрсеткім келіп тұр. Бұл бұлттар тура жанында тұрған секілді, былай ұстасаң жетіп алатын секілді көрінеді. Сол күшті болды. Сау болыңыздар, үлкен рахмет көргендеріңізге, каналыма тіркеліп қойыңыздар және достарыңызға таратып жіберсеңіздер өте қатты қуанамын.